Тілшілер теңізшілер қатарына қабылданды. Ақтауда республикалық телеарналар мен басылымдардың қызметкерлері әскери кемемен қарт каспийге шығып, бір литр теңіздің суын бір демен ішіп қойды. Осылайша олар әскери теңіз күштердің сапын толықтырды. Теңізшілердің бұл салт жоралғысы әскери дискурс деп аталатын семинар барысында орындалды. Экстремалды журналистикаға арналған тренингті қорғаныс министрлігі осымен 4-ші рет өткізіп отыр. 40 шақты журналист 3 күн бойы темірде тәртіпке төзімі мол екенін дәлдеп бағуға тырысты. Кемедегі апаттардың алдын алуға және онымен күресу үйренді. Қарудан атып, шартты ұрысқа қатысты. Сондай-ақ тілшілер қарулы қақтығыс жағдайында жұмыс істеудің амалдарын да меңгерді.